Ақтөбе облысында орман мен далалық алқап өртенді. Өрт сөндірушілер күн бойы отпен алысып ақыры ауыздықтадық деп отыр. От Қобда ауданына қарасты орман шаруашылығында тұтанған. 10 гектар аумақтағы ағаштар күлге айналып сол маңдағы көгей ауыл аумағындағы далалықты шарпыды. Облыс пен аудан орталығынан шалғай орналасқандықтан өрт сөндіру қызметінің жетуі де қиындық туғызған. Өрт сөндіруге 100-ге жуық адам тартылыпты. Төтенше жағдайлар департаментінің 50 қызметкерінен бөлек орман шаруашылығы мекемесі жұмысшылары мен еріктілері де болды. Мәртөк ауданына қарасты Родниовка елді мекенінің маңында далалық өртенді. Тілсіз жау 100 гектардан астам аумаққа жайылған. Өртті 9 сағат дегенде әрең өшіріпті. Мәртөк ауданы Родниковка ауылдық округі дала алқабын ашық алғанда құрғақ шөп өртену бойынша ақпарат келіп түсті. Өрт 01 сағат 55 минутта шектеліп 02 сағат 30 минутта сөндірілді. Жалпы аумағы 110 гектар.